Сәлем достар, сіздермен Teacher Dina. Бүгін біз сіздермен ағылшын тілін нөлден бастап үйрену сабақтары желісінің екінші сабағын өтетін боламыз. Бүгінгі сабақта екі ережені үйреніп алуларыңыз қажет. Бірінші ереже сөздің соңындағы и әрпі оқылмайды. Екінші ереже ашық буындағы дауысты дыбыстар алфавит бойынша оқылады. Енді дауысты дыбыстарды бір рет қайталап алайық. A, E, I, O, U. Ал енді жаттығып көрейік. Манағы ереже бойынша сөздерді оқып шығайық. Бірінші ретте тұрған A, ол ереже бойынша ашық буындағы дауысты дыбыс алфавит бойынша оқылады және И әрпі соңындағы оқылмайды. Менен кейін бірінші сөзді қайталаңыздар. Одан кейін сөздерді өздеріңіз оқып шығасыздар. Мен сіздерден кейін тексеру үшін оқып отырамын. Take. Take деген сөздегі дауысты дыбыс A. Ал ол ереже бойынша ашық буындағы дауысты дыбыстар алфавит бойынша оқимыз деп айттық. Және бірінші ереже бойынша сөздің соңындағы И әрпі оқылмайды. Енді келесі өздеріңіз оқыңыздар. Мен сіздерден кейін қайталаймын. Bake, fate, lake, late. Келесі әріп И. Манағы ереже бойынша сөйлемнің соңындағы И әрпі оқылмайды. Бірақ сөз бір ғана ашық буыннан тұратын болса, ол әріпті оқимыз. Мысалға be, me, she, Steve. Келесі әріп I, bike, like, bite, kite, file. Өте жақсы оқып отыр деп ойлаймын. Келесі әріп O, home, whole, vote, no. Келесі әріп U, tube, rude, mute. Ал енді тағы да жаттығайық. Міндетті түрде дауыстап оқып шығыңыздар. Сіздер оқыңыздар. Мен сіздерден кейін қайталаймын. Lake, hope, fake, tube, whole, be, take, file, fuse. Fuse дегенде S әрпін Z қылып оқимыз, себебі екі жағында да дауысты әріп берілген. Bite, save, late, bone, make. Бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, қандай ережені үйрендік, бір рет қайталап шығайық. Бірінші ережеміз сөздің соңындағы И әрпі оқылмайды. Екінші ереже ашық буындағы дауысты дыбыстар алфавит бойынша оқылады. Осы сабақта бірнеше рет қарап, сөздердің оқылымын үйреніп, комментарийге өздеріңіз қаншалықты үйренгендіктеріңіз туралы жазып кетуге болады. Time, bike, home. Бұл сөздер бүгінгі өткен сөздеріміздің арасында болды. Қане тағы бір рет қайталап жіберейік. Time – уақыт, bike – велосипед, home – үй. Міндетті түрде бұл сөздерді дауыста оқып, дәптерлеріңізге жазып, жаттап алыңыздар. Біздің келесі болатын сабағымыздың тақырыбы артикль деп аталады. Сабағымыз осымен аяқталды. Міндетті түрде келесі сабақтан қалып қоймаңыздар. Сіздермен болған Teacher Dina. Сабақ ұнаса лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Goodbye!